армысыздар қазақ елі, Алтабу сайтының қолданушылары. Бізде алда келе жатқан құрбан айтқа байланысты көптеген сұрақтар туындап жатады. Сол сұрақтарға біздер жауап беруді жөн көрдік. Ең басты құрбан айтқа қандай мал шалуға рұқсат? Ең басты осы сұраққа жауап беретін болсақ, біздің төрт түлігіміздің тек жылқы ғана жатпайды, қалған қой, ешкі, әрі қарамыз, түйемізді құрбандыққа шалуға рұқсат. Бірақ олардың жас ерекшеліктері аталып өту керек. Ол жерде қой ешкі 1 жасар, әрі қара 2 де, ал түйе, ол түйе малын 5 жастан асқан болса құрбандыққа шалуға рұқсат. Құрбандыққа шалынатын мал ұрғашы болуы да мүмкін, еркек болуы да мүмкін. Әрине, еркек малды еркек тоқты құрбандық деп жатады. Еркек малды шалған дұрысырақ, бірақ ұрғашы малыңыз бар болса оны да шалуға болады. Ең басты ол буаз болып қалмау керек, ал басқа малдар, оларда кемшіліктері болмай, мінсіз малды құрбандыққа шалған дұрыс. Мына басқа да кемшіліктер деп жатқанымыз, құрбандыққа шалынатын малдың негізгі мүлдем кемшілігі болмау керек. Егер малда айқын төрт кемшілік болса, ол көзі айқын қыли, ақсақтығы бар, денсаулығында сыр болса, және де жілік майы таусылған болса, ол дегеніміз арық мал. Ондай малдарды құрбандыққа шалуға рұқсат жоқ. Сіз құрбандыққа шалынатын малыңызды алдын ала дайындауыңыз қажет. Оның өз ережелері де бар. Ол жайында біздер алдағы уақытта айта өтетін боламыз. Ең басты малды таңдайтын кезде осы төрт кемшілік болмауын сіздер қадағалауларыңыз қажет. Және де құрбандыққа шалынатын малды, егер сондай малдарыңыз бар болып, құрбан айтқа дайындап жатқан малыңыз бар, оны саудаға шығаратын болсаңыз, міндетті түрде Малтабу сайтына шығарыңыздар. Ол жерде малға байланысты көптеген ақпараттар бар және хабарландырулар бар. Сіздерді келе жатқан құрбан айттарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз.